Қолға үйретілген мына кішкентай жаратылыс жылыжайда орнатылып, күніне 4 мәрте сүт емеді. Лама төлі сүтті бір сімірсе 4 литрге дейін іше алады. Анасы оны бауырына бірден баспаған көрінеді. Қызметкерлер Батыр есімді бұл төлді ерекше қамқорлықпен күтіп баптайды. Себебі оны бір жасқа келгенше жалғыз қалдыруға болмайды. Получилось так, что мать, в общем-то, то ли, в общем, отказалась. Анасының бауырына апарып көріп едік, қасына жақындатпады. Сосын болмаған соң басқа төлдермен араластырып сіңістіріп жібердік. Бұл батыр бәрімізді басында әуреге салғанымен қолға үйреніп келеді. Оның күнделікті тұтынатын сүті 10 литрден асады. Біз күнделікті сүйегін қатайтатын арнайы дәрумендерді сүтке қосып береміз. Негізі сіздер бірінші болып қасына жақындап отырсыздар. Шуды, жарықты жақтыра бермейді. Алматының хайуанаттар бағы қыста құлақ қорған танадай тым-тырыс күйгенеді. Тек қана жануарлардың ақырған дауысымен ұлыған қасқырдың үнін естисің. Бірақ бүгінгі біздің кейіпкеріміз ламалар өзге мақұлықтар құсап дауыстарын шығара бермейді екен. Олардың өздеріне тән ұғысатын қимыл қозғалыстары бар. Мәселе мына батыр небәрі бір айлық болса да денесін тік ұстап тың-тыңдап тұрады. Өздеріңіз көріп отырған бұл кішкентай бір айлық лама 7 қаңтар күні дүниеге келді. Осы жердің қызметкерлері бұл кішкентай ғана батыр есімді ламаға күндіз түні еңбек етуде. Бұл ламалар Перу елін мекендейді. Бұл ламалар біздің түйелерге ұқсас болады, түйе тұқымдас. Әрине сол түйе тұқымдас болғаннан кейін бұлардың жейтін тамақтары шөп, жоңышқа және де кебек, сұлы береміз. Арпадан береміз. Күніне 3 мезгіл тамақтандырамыз. Естеріңізге сала кетейік, 1960 жылдан бастап біз білмеген, естімеген ерекше жануарлар Алматы хайуанаттар бағына келе бастады. Соның ең тұңғышы болып, Алматыға табан тіреген африкалық ұзынтұра керіктер еді. Солардың ізін суытпай, сол жылдар елімізге Перу, Мексика, Аргентина елдерін мекен ететін осы ламаларда алдырылды. Ал мына 4 аяқты ламалар Перудың ең биік тауларын мекен етеді. 4 аяқтылардың жейтін шөптері өздеріңіз көріп отырсыздар, сабаннан жасалған. Ерекше күтім иелері осы жерде түнімен ұйықтайды. Самат Нұрланбекұлы, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.